IBM корпорациясының трансформациялануы жаңа 90-дық есептілікті бағалау нәтижесінде сәтті болғанын айқындайды. Мәселен, өткен 3 ай компания кірісті бірден 6,5% арттыруға мүмкіндік берді. Бұл соңғы 10 жылдағы максималды өсімге айналды. IBM-нің ең көп кірісі бұлтты қызметтер арқасында болды. Bloomberg мәліметінше, IBM кірісі өткен 90-да 16 миллиард 700 миллион долларға жетті. Бұл сарапшылардың болжағанынан 700 миллионға асып түсті. IBM бағдарламалық жасақтамасы түсімді 7,3 миллиард доллардан 8,2%-ға дейін арттырды. Консалтинг бөлімі 4,7 миллиард табыс әкелді. Бұл өткен жылдың сәйкес 90-мен салыстырғанда 13%-ға көп. Айта кетелік, бұл IBM тарихындағы 4-ші маңызды қайта құру кезеңі және пайда жағынан әзірге ең тиімдісі болып тұр. IBM бұл сегментінде Google, Microsoft және Amazon сияқты алыптармен ішінара бәсекелесуге тура келеді, бірақ компания жергілікті инфрақұрылымды, жеке бұлтты және мемлекеттік қызметтерді біріктіретін гибридті шешімдерді дамытуға баса назар аударуда. Бас директор Арвин Кришнаның айтуынша, компания жақында маңызды құрылымды қайта құрулар жүргізді және қазір өз бизнесін оңтайлы түрде құрды деп санайды. Саяхатқа арналған машиналар алдағы демалыс күндері ашылатын Токио автосалонының негізгі тақырыптарының бірі болды. Бұған дәлел Mitsubishi компаниясы көрмеге келген Minicab MiEV шағын электромобилі, кемпингі және Delica D5 жол талғамайтын көлігі. Minicab бір зарядта 150 км-ге дейін жүре алады. 16 кВт-сағаты батареясының арқасында әрине ұзақ сапарлар үшін жеткіліксіз, бірақ түнде және балық аулаумен қаламағындағы сапарға жеткілікті. Дизайнерлер жайлы демалу үшін бәрін қамтамасыз етіп отыр. Ұзындығы 3,4 метр болатын фургон салонында жүк аймағы, үстел, кілем және орындық бар. Бұл иесіне жұмысты демалыспен қатар алуға мүмкіндік береді. Жинаққа жиналмалы төсек және шатыры кіреді. Оның астында тұраққа лагерь үстелін қоюға болады. Батареяға қосылған қуат көзіне түрлі гаджеттер мен кемпингтік құрылғыларды, мысалы, кофе қайнатқышты немесе блендерді қосуға болады. Ал Delica D жол талғамайтын көлігі 1,5 метрге ұзындырақ, оған 16 дюймдік дискілер, алдыңғы және артқы қорғаныс бамперлері, шатырдағы жүкке арналған қап кіреді. Жаңа көлік шағын отбасыға арналған. Жол талғамайтын көліктің төбесіне шатыр орнатуға болады. Ал орындықтардың екінші және үшінші қатарларына салынған арнайы туристік кілем оларды ұйықтайтын орындарға айналдырады. Барлығы Tokyo Auto Salon 2022-де Mitsubishi 7 модель ұсынбақ ойлары бар. Нарықтағы портативті батареялардың көпшілігінің сыйымдылығы әдетте 10,000 миллиампер сағаттан аспайды. Бұл смартфонды 2 не 3 рет зарядтауға мүмкіндік береді. Алайда бұл жеткіліксіз болып көрінетіндер үшін Қытайда 270 000 миллиампер сағатына батареясы жасалды. Әлеуметтік желілерде Manual In лақабатымен танымал өнертапқыш алып Powerbank ойлап шығарған. Ол 3,000 миллиампер сағат көлеміндегі 5,000 смартфонды зарядтауға мүмкіндік береді. Сонымен қатар бір мезетте оған 60 зарядтағышты қосуға болады, деп бұл туралы Giz China порталы мәлімдеді. Сонымен қатар смартфондар ғана емес, кез келген басқа электрониканы да зарядтауға болады. Фотосуреттерге қарағанда портативті батарея тіпті теледидарды, кір жуғыш машинаны және күріш пісіргішті де қуаттай алады. Мұндай жоба қандай инвестицияларды қажет ететіні айтылмаған.